Вести с Дагестана. Сөйлейді Махашқала. Амансыңыз ба? Россияның радиосының FM-інің Махашқала бойынша 105.6 толқынында, Дербент бойынша 104.9 толқынында, Имхасаюрт бойынша 101 толқынында ана тілімізде соңғы хабарларды тыңламаға боласыз. Микрофонда өз хабаршымыз Анварбек Култаев, режиссерлік пультта Аида Гасанова. Ноғай район больницасына ремонт етілінейік. Дағыстан Республикасының денсаулық сақтау министрі планлы болмаған есіпта Ноғай район орталық больницасында болып келген. Онда Жамалыддин Гаджи Ибрагимов медицина ошағында ұйғынлау құлығын тергеген, түзген әлілер қалай екенімен танысқан, материалық техникалық қанағатлауымен көріскен. Ведомство басы бәрі бөліклерін айланып қараған, больница стационарын көрген, комплекс қыдыру уақытында пациенттермен сөйлескен, дарманман қалай қанағатлауын білген, медицина көмегі нешік етіліне тағанын тергеп қараған, ауру тағанлар яндарынан әрзе етуі болмаған, аурулар медикаменттерді толы кепті ала тағанларын айтқанлар. Қайтарам, медперсоналға маразылар өздерінің разылықларын білдіріп алғанлар. Ведомство басы медперсоналман да елуғысын еткен. Ишші қыдырудың тамамы бойынша министр бұйыл оқ Қарағас ауындағы учасық больницаға тезлік көмек машинасын бермеге өзінің сөзін берген. Ондан басқалай болып, Ноғай район больницасы юық арада яғы медицина алатларын алаяқ. Эксперт класслы УЗИ аппаратының яңы туған балалар үшін өкпелеріне искусстволы вентиляция еті таған аппаратын. Олардан басқалай болып, мед ошаққа ремонт құлығын ету планланады. Сол затларға қаржыларын Жамалыддин Гаджи Ибрагимов келеген ел табаяқ екенін ашықландырып кеткен. Компремонты болса, орталық район больница лабораториясында Ем Черлёны-Бұрыны ауылының учасык больницасында болаяқлар екен. Жамалыддин Ибрагимов район деп саулығын өстіруге әр заман тиісті мәне берегінде білдіріп кеткен. Ведомство басы мұнда земский доктор программа бойынша яс специалистерді құлыққа тартпаға өзің маслағатын беріп те алған. Дағыстан культурасының ем тілдерінің күні. Дағыстан патшалық педагогикалық университетінде Дағыстан культурасының ем тілдерінің күніне бағысланып, республиканың 14 тілдерінде диктант жазуы болып өткен. Сосы шарада Дағыстан республикасының миллет политика бойынша министрі Эндрик Муслимов, халық ұйымының депутаты Тимур Гусаев, Дағыстанның қысқаяқтылар Союз Ямағат организация председателі Интизар Мамутова, ДГПУ проректоры Рашид Акаев ән басқалар ортақшылық еткенлер. Махашқалада диктантты 150 адам жазған. Сонда шара муниципалитеттерде де болып өткендер екен. Шарады ұйғынлаушы миллет политика бойынша управление начальнигі Магомед Дайдбеков болады. Дағыстан жерінде миллет тілдерін өсіру, ем сақтау ведомство алдында тұра таған мәнелі есаптардың бірісі болады деген ол. Муниципалитеттерде ана тілдерін сақламаға болады, ама қалаларда аманлар бек аз болып көрінеді деген өзінің ойында айтып озған. Қала басыман жолығыс өткен. Мағашқаладағы Расул Гамзатов атындағы Республикалық Миллет Библиотекасында қалабасы Ямағат пан өзінің жолығысын өткірген. Жолығыста Мағашқалада социал-экономикалық әлерін игілендіру бойынша шаралары ортаға салынып қаралған.
шара Ясикөндер советінің масағаты бойынша өткен болып шығады. Шарада қаладың мерінің орын басары, қалқиының депутатлары, ямағат емьястар организациялардың вәкілдері де болғандар. Шарады ашқан Салман Дадаев. Оның айтуы бойынша бұяғынан көп құлық үрітіледі. Менім сұғын проекті бойынша көплігін муниципалитетлері өзлерінің ауылларында суман әжетсізлеуін өткіреділер. Әлігі заманда Киров районларының 7 поселокларын суман әжетсізлеу документтері әзірленеді, дейді ол. Келеген ел үй яшаушылары сапатлы газ, ем су алмаға амалы боладылар. 100 мектеп проекті бойынша да құлық аз үрітілмейді. Әлі көптігін мектептердің техникасы яғыннан әлері игі демеге болаяқ. Құлық көп, деді Дадаев. Ем бірлесіп істесек, тамамлары игі болмаға болаяқ екен. Ирма үшінші октябрь күнінде яслар иылы бұ. Дағыстан Республиканың яслар істері бойынша министерствосының баспа службасы білдіргенде Махачкала қаласында Жержинская 12 орамы үйінде күндізгі 10 сәтті наставничество деп аталған орталық ершілік округының яслары үшін иылы өткірілі. Ем сосы иылы асылында ішкенлік ойын Йосығында өткөрілмеге қаралады екен. Оның ортақшылары білімлерімен бөлісейіктер, псих көмек беру сұлыбын үйренейік, өздерінің байыр істерін ашу yollarında білмеге керекілер. Ендігісі бүгін ава әлдері қалай болаяқ екен, соның ақында да айтып озбаға сүйер едік. Күндіз абадың елілігі 16 градусқа дейін жетеді. Түн ортасында болса 9 градус болмаға амалы. Асылында күн ашық болаяқ, ем қайбір заманда аз бұлытлы болмаға да болады. Дымқылық 64%-ден алып 92%-ке дейін жетеді. Елдің күшлілігі бүгін 1 метрден алып 3 метр секундада болмаға болаяқ. Күн көзінің тубу 6 сәт 12 дақиқада болған, оңу болса 16 сәт 55 дақиқада. Соныман күннің ұзақлығы бүгін 10 сәт 43 дақиқа. Теңізде судың елілігі 17 градус болып тұр. Біз соңғы хабарларды бердік. Хабар